Футбол әлемінде жаңа жұлдыздар туып келе жатыр. Оның бірі Түркияның болашағы Арда Güler болса, ал екіншісі Испанияның үкілеген үміті Lamine Yamal. Екеуі де жас, екеуі де дарынды, және де бар болғаны 17-19 жасында әлемнің алып клубтарында ойнап жүр. Алайда барлығының көкейінде бір ғана сұрақ бар: қайсысы мықты, қайсысы статистикалық тұрғыда жоғары? Соны бүгін біз салыстыратын боламыз. Қос талантымызда бір позицияда ойнайтын болғандықтан екеуінің де жылдамдықтарын салыстыру қажет біз. Арда Güler'дің ең жоғарғы жылдамдығы 30,176 шақырым сағатына. Ал 17 жастағы Lamine Yamal'дың ең жоғарғы жылдамдығы болса 32,118 км сағатына. Жылдамдық жағынан Yamal басым болды, сондықтан бір ұпайды Yamal'ға береміз. Қос футболшыда дриблинг, алдасуға өте шебер екенін білеміз. Түркиялық футболшы осы маусымда Ла Лига аясында алаңда 945 минут өткізген. Осы уақыт ішінде ол қарсыластарын 15 рет сәтті алдаған екен. Ал Lamine Yamal болса, Ла Лига аясында осы маусымда алаңда 2500 минут өткізген екен. Осы уақыт аралығында ол қарсыластарын 138 рет сәтті алдаған екен. Салыстырмалық тұрғыда алдау, дриблинг жағынан Lamine Yamal тағы да бір ұпай еншіледі. Қос футболшыда қазіргі, яғни Барселона мен Реал Мадридте 2023 жылдан бері доп теуіп келеді. Осыған байланысты біз олардың қазіргі клубтарындағы статистикаларын салыстыратын боламыз. Yamal Барселона сапында 102 матчқа қатысып 22 гол соғып 33 ассист жасаған екен. Ал Арда Güler болса Реал Мадрид сапында 51 матчқа қатысып 11 гол соғып 9 ассист жасаған екен. Клубтар сапындағы статистика бойынша Yamal тағы да бір ұпайға ие болды. Әлеуметтік әсер, яғни хайп жағы. Арда Güler'ді Түркияда супер жұлдыз көреді. Ұлттық мақтаныш, Түркияның Месси деген атағы бар. Және де Реалға ауысуы оның үлкен жаңалық болған еді. Ал Lamine Yamal'ды әлем бойынша екінші Месси, екінші Неймар деп атайды. Сондай-ақ Yamal'дың әрбір жасаған финті, әрбір жасаған қимылы TikTok'та вирусқа айналып келе жатыр. Сондай-ақ Yamal дәл қазіргі сәтте алтын доп жүлдесіне басты фавориттердің бірі. Хайп, танымалдығы жағынан Yamal бір ұпайға ие болды. Ұлттық құрамалар сапындағы статистикалары. Арда Güler Түркия сапында 19 матчқа қатысып 4 гол соққан екен. Yamal болса Испания құрамасында тура солай 19 матчта 4 гол соққан екен. Алайда салыстырмалы тұрғыда алаңдағы минуттар бойынша Арда Güler 100 минутқа кем ойнаған екен. Осыған байланысты лайықты түрде бір ұпайды Арда Güler алады. Кәсіби мансабындағы трофейлер саны. 20 жастағы Арда Güler кәсіби мансабында осыған дейін 6 трофейді еншілеген екен. Ал 17 жастағы Lamine Yamal болса кәсіби мансабында 4 кубокты жеңіп алған екен. Салыстырмалы тұрғыда екі футболшы да тең. Алайда барлығы әділ болу үшін бір ұпайды Арда Güler'ге береміз. Міне достар, біз Арда Güler мен Lamine Yamal'ды салыстырған болатынбыз. Екеуі де болашағынан зор үміт күттіреді. Güler алаңда шахмат ойнап жүргендей ақылды футболшы. Әр пасы, әр қозғалысы есеппен есептелген. Yamal нағыз дауыл, қарсыласынан қорықпайды, тоқтамайды. 90 минут бойы шабуылдап жүреді. Әр қимылы көрерменнің және қарсыластың демін ішке тарттырады. Бірі Реалда, бірі Барсада. Бұл жағына футболшылар емес, бұл жаңа буын, жаңа бәсекелестік. Әлкім біз болашақтағы Роналду мен Мессиді салыстырып отқан шығармыз. Бәрі де мүмкін. Осымен осы видео тәмам. Сіздерге бұл видеоны осы лайк басып қолдау білдіріп отырыңыздар. Сіздермен бірге болған қазақша футбол арнасы. Сау саламатта болыңыздар.